Ішкі істер министрлігі мопедті тіркеу үшін қажетті құжаттардың тізімін жариялады. Қос дөңгелекті көлік құралын тізгіндеп жүргендер 4 сәуірге дейін А1 санатындағы жүргізуші куәлігін алып, тіркеу алымы мен мемлекеттік баждың төленген растайтын құжаттарды да дайындауға жет. Сондай-ақ мопедтің сәйкестендіру нөмірі, яғни ВИН-кодтың бар жоғын анықтау керек, жоқ болса, ішкі істер органдарына өтінім беріп ала алады. Сонымен қатар көлік құралының ұрланбағанын да құжатпен дәлелдеу керек. Осының бәрін түгендеп, жеке куәлігімен халыққа қызмет көрсету орталығына барып, мопедті тіркей алады. Осылайша 6 айдан кейін бүкіл мопед атаулыға ақ нөмір тағылайын деп отыр. Бұл дегеніңіз ережені пысқырмай, тұрғындарға қауіп төндіретін мопедистер жазадан сытылып кетпейді деген сөз. Ал заңдағы өзгерісті елемей, темір тұлпарын тіркемей жүргендер шетінен жазаға тартылмақ. 4 сәуірден бастап осы заң күшінде енген күннен бастап жүргізушілердің де жауапкершілігі басталады. Егер де сәйкес мемлекеттік тіркеуге алынбаған мопедтік көлік құралдарын басқарған жағдайда кәдімгі қарапайым жүргізушілерге арналған әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 590-бабының 2-бөлігімен жауапкершілік қарастырылған.